Не болып жатыр мына жерде өзі. Көрсек көзіңді ашпай оны. Кино болады, кино. Бір-екі, ассалаумағалейкум дер Кюбро арнасына, Кюбро ТВ арнасына қош келдіңіздер достар. Бүгін бізде жаңа формат, жаңа рубрика. Ол біздің Кюбро ТВ арнасында біз әртүрлі сериалдардың бірінші сериясын тестовый, яғни алғашқы көзқарас ретінде көреміз. Бұл рубрикада бүгін болса біз казахский страшные сказкидің бірінші сериясын көреміз. Бұл серияның атауы «Тебя что-то страшное ждет» деген видео. Жалпы оны подписчиктер көр деп ұсыныс жазды, сондықтан көреміз. Егер көп просмотр жинаса, онда әрине жалғастырамыз. Бірақ та, бұдан бұрын біз запрос жасадық. Шекер ұтқан болатын бірінші орында, екінші орында мошенники, бірақ бірінші орында шекерді міндетті түрде көреміз. Бірақ RFC аяқталғаннан кейін бастаймыз оны, толықтай көреміз. Ал енді бұл сериалды просмотрға қарап, яғни егер просмотрлар көп болса, онда жалғастырамыз. Аз болса, келесі мүмкін офсайд, немесе 105, немесе тағы бірдемелерді көре бастаймыз. Так, достар, дайынсыздар ма? Онда кеттік. Ал. Не болып жатыр мына жерде? Жалпы казахские страшные сказки, что-то мен білмеймін не туралы. Мүмкін ол примерно американский история ужаса сияқты сериал ма деп ойлап қаласың. Шын ба жоқ па, енді бірге өреміз. Ал кеттік. Freedom Mediaның сериалы екен. Мен ешқандай апайға ұрынбаймын деп ойлаймын. Ең құрмаса енді. Так, некровавых сказок не бывает. Всякая сказка исходит из глубин крови и страха. Франц Кафка. Кто такой? Я его не знаю. Так. В принципе, надеюсь, я не обосрусь. В принципе, туалетке барып келдім. Бәрі жақсы. Памперский алыңыздар. Біз болса бастайық. Ну, должно быть что-то такое артхаусный хоррор. Сондай бірдеме болуы тиіс деп ойлаймын. Достар, кейде орыс тілін қосып жіберемін енді. Мен өзім сондай білмеймін. Так, больничка. Уже атмосферасы ұнап тұр. Типа Silent Hill AU. Хороший переход звука. Отличный переход звука именно. Когда она дотронулась до системы, прям звук погас. Манит. Еба, системадан қан шықты. Брека. Так, наверное, я потише поставлю, сидишь, не? Бля. Я достар, мен ютубтан көргендіктен бұнда енді бан береді, неше түрлі қанға неге, сондықтан мен де бұндай цензурамен көремін, достар. Ну, примерно понимаю, что здесь беременный и бұртшағы қан екен көріп тұрмыз. Блюр жақсы екен. Блюр былай жалпы көрініп тұрмын екен. Ты окна закрывала? Что? Если я говорю, до наступления темноты окна и двери закрывать, они должны быть закрыты, дура! Так, это что-то интересное. Это роддом екен. Бұл жағаны больница емес, бұл роддом. Туу бөлімшесі. Мұнда главный врач бұл қырғыз-қазақ актері. Бізден білесіздер, бұдан бұрын біз реакция қандай жаздық? Черный дворда физрук болды, және де Мяуда Дастан братан болды. Крутой актер. Уважуха и респект. Уже интересно. У нас 6 кровотечений, из них минимум 4 завтра утром будут мертвецкой. Это твоя смена! Еба.
Кешіріңіздер, Алишер Утев, продюсер. Әзірше бәрі стильді әдемі көрініп тұр. Блин, пока ұнайды, қазір көреміз. Фу, пока все стильно и красиво. Қаратас. Ешка, по-моему. Бір примерно 70 какой-то жылы ешка. Значит, немесе бұл сол жылдары мүмкін совет кезіндегі уақыт 70 жылдары немесе. Почему мне там нагадал? Слышь, иди сюда, куда ты пошла? Че мне там нагадал, а? Ты мне сейчас за свое колдовство ответишь, поняла? Брат, жібере салшы андағыз. И сен кімсің? Біржан Рымжанов. Мынаның ксивасы не өрмеді дейсің, еба. Өзар менде әлі күнге дейін 2 ксива бар осындай. Сот жүйесінен. Дым оқылмайды ғой мынандай ксивамен. Біржан аты да, Қаратастың тергеушісімін. Следователь да, тергеуші деген. Следователь полиции Каратас. Ну, похоже на ведьму. Простите, а как проехать до роддома? По этой трассе или лучше свернуть? Кет бар дейді ғой примерно. Сериалдың фильтрі ұнап тұр. Депрессивный. Мына рекламалар ұнамай тұр. Ну, жарайды. Естественно. Тегін көріп жатыр визуально. Дети злого процветания, голосуйте за кандидата в депутаты Сената Сатыбаев Біржан. Тоже Біржан? Ананың да аты Біржан. Мынаның да аты Біржан ғой, Мұратұлы. Главврач округа Каратас. Түсінікті. Ох, какой переход. Так, здание постсоветское. Не постсоветское, даже советское. Или постсоветское, да. Атмосфера советская, постсоветская. Кто-то технически виноват в смерти роженицы? 4 пострадавших было, да? Может быть, отравление? Результаты анализов и вскрытий не выявили никаких нарушений. Воздух и вода в больнице в пределах нормы, питание тоже. А кто дежурил? Ахас, новенькая медсестра. Понятно. Можно внести списки лекарств для роженицы, да? И чеки на все расходы, которые вы покупали за эту неделю. Списки, чеки, лекарства, расходы. Что-то не похоже на то, как наши следаки работают. А я из города. Вчера перевели. Часто такое происходит? А что это такое висит? Это Кога-тигр. волчий клык. У нас старшая медсестра суеверная считает, что это защищает от злых духов. Волчий. Откройте это помещение. К сожалению, только теперь завтра утром, потому что ключи у завхоза, у него смена закончилась, он уже ушел. А, да? Так, сори. Блин, я что-то интересное пропустил. Теперь завтра утром.
Видишь? Видишь? Чище, чем в столичных больницах. Значит, ты контролируешь все. Ну, типа, да. Блокнот Оксфорда. Судя по тому, заполнен наполовину, ты летал недавно, да? А Оксфорд плохих специалистов не зовут на повышение квалификации. Значит, ты, сука, хорош. Ну, допустим. А что такой специалист в Каратасе делает? А ты? На меня перевели. А меня тоже. Лучше быть первым на деревне, чем вторым в Риме. В Да Рим? ты авторитет же, чего ты? Давай, доставай. Ну, пойдем. Пуаро. Да, у него даже плащ, как у Пуаро здесь. Ну вот, пожалуйста. Все интересующие вас документы. Чеки, расходники, прочее. Ну, да, выглядит непрезентабельно, понимаю. Это плаценты, фрагменты абортированных плодов. Просто бюджеты пилят на самом верху. Приходится выкручиваться как можем. Без меня этот роддом совсем бы загнулся. Честно. Ну, видите. Инструменты обеззараживаем по старинке, кипячением. Нормально придумано. Кстати, Боржан, Биржан. Тоже Да Биржан. ладно, я тоже биржан. Все. Ну все, работайте. братан, А? можешь не выключать свет? Не люблю темноту. В Каратасе никто не любит темноты. Resident Evil. Харатас. Так, плацебо. Кишки. Какашки. Все как мы любим. Плитки советские. Судя по грязи, там что-то стояло. Сейф, шкаф. Бзикшки не Пуаро. Зеркало почему-то закрывает. Ух. Отличный кадр. Майне. Майне дедім ғой. Майна, Вира деген, блядь, настройки, что ли? Просто обойцешь налево, направо, деп. Қой налево направо деймін, сәл жоғырычна. Вот так нормально? Сәл чуть-чуть. Болды, Вот мынау так. жапсыршы. Совет кезіндегі розы сторон. Фоторобот, настоящий фотография. Достар, жалпы бұл серия егер көп қаралым жинап қолдау болса, онда мен платный цензурасыз серияларды көруге тырысам сіздерге. Там Freedom App-тан, по-моему, көруге бола ма түсінбедім. Ну, разберусь дейді. Все зависит от вас. Начальник у себя? А чё он диван А с ты собой кто таскает? такой? Я? Боржан Рамжанов. Следователь из города. 2 дня уже у вас? Да? А я думал, ты сисадмин. Мынау кімнің әкесі емес пе? 1286-дағы анау следактың әкесі емес пе, который атып тастаған? Сол емес па? Я думал, потерпевший. Так, у себя или нет? У себя. Там пытает кого-то. Смело. Что случилось? Алмалақтырдыңдар ғой маған қаздың. Аш қазақша сөйлеп кеттім дейсің. Сыйлақтың ба? Кім? Көрдің ба? Никто в тебя ничего не кидал. Иди.
Таскал. Она же такой. Она ведьма, нет. Ну, не так вообще-то били. Это, конечно, легко показано, что по башке вот так бьют. По лицу так бьют обычно. И в горло бьют. Вот так по голове первый раз вижу, чтобы сверху кто-то бил. Обычно в лицо, чтобы синяки не оставались. Как в армейке делают. Или вот так в шею ставят. Типа. Но это уже опасно, действительно. АКМ-дартер. Цензура? А чё, почему лицо зацензурено? Ассаламу алейкум. Валикум. О! Саламчик. Танцхойндар, ваш новый коллега, следак из города. Ну что, давай проверим твою... Стоп. Так, это или какой-то персонаж, который скроется... Или это намеренно сделано, раз. Или что в конце скроется, чтобы не спойлерить. Интересный подход теснегировости серии. Немесе был актер... Ну, қайтыс болса олай істемейді. Немесе ол актермен бірдеме болды. Мысалы, кино шығарған студиямен, немесе режиссермен, продюсермен, короче, жалпы олардың SEO-ларымен бір проблема болды. Сосын оны вырезать етті. Ондай практика бар, в принципе. Немесе бұл актер кино түсірілгеннен кейін бір жаман ситуацияға кетті. Қатты негатив ұстап қалды. Чтобы оны көрсетпеу үшін и киноның рейтинг түсірмеу үшін мүмкін солай істеген болар. Қалай ойлайсыздар? Мен шыны керек вообще ешқандай мағлұмат білмейді екенмін ол туралы. Мүмкін ол түрмеге түскен ба, мүмкін бірдеңе болып шықты ма, сондай да болуы мүмкін. Енді бүкіл киноны переснимать етпеу үшін оны былай блюрить ету мүмкін. Чат, без спойлеров напишите в комментарии, пожалуйста. Профпригодность, квалификацию, так сказать. Вот, наркота поймали. Возможно, он еще и барыга. Че скажешь? Еще его озвучили. Что можно с ним сделать? Озвучили. Озвучили его. Отдельно. У него был телефон? Есть? Есть. Можно? На. Отдельно озвучили. Видно, микрофон отдельно озвучили. Кто же? Или это цензура, типа... Цензура, типа, у него с лицом что-то не то, или... О, рахмет. Что за смартфон? Какой-то... Он не барыга, Samsung. даже не наркот. Как это? Да, судя по его дешевой обуви, видно, что он не наркот. Даже если он что-то принимал, то только соль. А соль чаще всего принимают с экрана телефона. Ох. А тут у него все чисто, нет никаких характерных следов. Ох. Нет, конечно, ты можешь довести до суда, но из него ничего не вытащишь. Даже если доведешь до экспертизы, то за употребление же не сажают. Профик. Проф. И жверндишь нам? Объяснить мне же звондар, что претензий не имею. Пусть нахер идет отсюда. Кто же это, интересно, а? Ну, я даже чувствую, что его переозвучили. Молодец. Молодец. Квалифицированный специалист. А у нас тут еще один персонаж есть. Ща, подожди. Даже отражение его заблюрили. Нифига. Келесі серияны алла жазса, егер просмотрмен қолдаулар көп болса, лайктар саны, комментарийлар, онда біз цензурасыз көреміз. Че? Давай усложним задачу. За что мы ее задержали? Ведь? Гадалка. Мошенница. Обманывала людей. За макияж, бля. В клубе дурака задержали? Базара нет. Как догадался?
Да, я ее уже видел там. А, Гадалка. гадалка. Как понял? Да. У нее на лбу следы от рун. Ух. Ритуальные знаки. Руки покажи. Плюс еще он слышал, что это гадалка. Воск. Свечи тоже атрибут гадалок. А что она сделала? Да код из... Көріпкел мен бақсының арасы айырмашылығы қандай екен? Кім қазақ фольклорын жақсы біледі? Фольклор емес, жалпы несін жақсы біледі? Көріпкел мен бақсының айырмашылығы өзіме қызыға. карточек угадывает. Вот этот CVV-код есть же? Карта коды. А как ты это делаешь? Свыше приходит. Тогда делаем так. Вот моя карта. Если угадаешь код, то ты Чей? гадалки, и мы тебя отпускаем. Вау. А если нет, то оформляем за мошенничество. Әдемі. Вот это круто. Круто. Руку может? Даже так пытается. Ну, если он отгадает, уже начнется. Ох, бля. Четыреста 429. 129. 429. А как оно 429. успел написать? Нет, не угадала. 429 это не код от карточки. Да. Подожди. Смотри. Очень любопытный момент. Код из карт... Да, ее уже. Где был блокнот до этого? Давай усложним. У нее покажи. Тогда делаем так. Если угадаешь код, то ты гадалки, и мы тебя отпускаем. А если нет, Я то извиняюсь, конечно, за реверс. оформляем за мошенничество. Смотри. Вот. Руку может? Смотрите. Руку может? Смотрите. Оформляем за мошенничество. Смотрите. Руку может? Он посмотрел в сторону, где лежит блокнот. Он специально написал туда 429, чтобы ее смотивировать, сказать эту цифру. Ну, типа, попытать свою удачу. Он, по сути, манипулирует ей, а она на всякий случай, ну как, а вдруг попыталась счастье делала. Он написал это на блокноте, оставил блокнот открытым справа от стола, от него справа. Она тоже, кстати, взгляд кинула слева. Он тоже вот сейчас скинул. Но он манипулятор. Он прям хороший манипулятор. Видишь, блокнот почти... Или она написала это? Или это она написала? 429. Нет, не угадала. 429 это не код от карточки. Да. Подожди. Тебя что-то страшное ждет. Ага. Интересно, Фридомнан мен көрсем, маған бан бере ме? Бермеуі тиіс, по идее.
Уф, промазал. Кто это? Мент какой-то. Заел. Базара нет, башка, наверное, у тебя варят. Но с оружием ты вообще обращаться не умеешь. Дай сюда. Я ж с города. Нужно нежнее. Как с моей пиписькой. Ну, какой актер екен, ёпкарный бабай. Да, типичный На. ментир. Бержан! Ты вон то дело, в больнице. С роженицей. Закрой его нахер. Ну там же одна роженица умерла и 4 пострадавших. Да знаю я. Там просто начальник больницы. Очень уважаемый человек. Очень. Оксфорд И мы закончил. все его очень сильно уважаем. Понял меня? Сыбайлас жемқорлық. Там одна роженица умерла и 4 пострадавших. И это все произошло как-то странно. Моя зива. Бержан. Я тебе говорю, закрой дело. Я помогу тебе с переводом. Возможно, даже повышение получишь. Настолько уважаемый человек. Закрой. Знаешь что? Я вот на тебя смотрю. Ты все время мне какое-то животное напоминаешь. Даже? И сейчас я понял. Ты капец на суриката похож. Натуре сурикат, да? Вот настоящий его голос. Ай, блядь, деген. Бұл сол рольді ойнаватқан актердің шын дауысы, озвучкасы. А его переозвучили сверху. Это уже проф такой студийный переозвучка, заметили, да? Там такой студийная переозвучка. Ты капец на суриката похож. Заметили? Переход даже звука такой от объемного к студийному. Я не знаю, почему вы... Что с этим актером? Почему его так... Почему с ним так же... Ох, поля. 230-й, ебо. Папа, меня перевели сюда в Каратас. Пока временное жилье дали. Папа? Могу не только кресло и оставшуюся мебель привезти. Все равно не помещается. Папа, Папа? Да не, одногодки. меня перевели сюда в Каратас. Анада қатты кәрі емес сияқты ғой. Но кімге ұқсайды екен? Анау Хайзенберг. Да? Мұрт қосса Хайзенбергке ұқсайды екен. Во все тяжкие, мұрт пен очки қойып салды. Пока временное жилье дали. Могу не только кресло и оставшуюся мебель привезти. Все равно не помещается. Не перевели, а понизили. Да просто перевели. Не, сынок, понизили. Ты как есть говори. За то, что ты д***ел. Ладно. Пахан. Если что, мы рядом живем, приходи. Поддержка с жесткими. А сына куда отдашь? Здесь спецучреждений нету для таких. Для каких таких? Ну, таких, как он. Я передумал, заберу кресло. Ты же в хибаре живешь. Где он там ставить будешь? Онда өзімен алып кетем. Бля, До конца жүретін. осындай түсінбеймін мен. Блин, интересный момент, окей, сори. Осындай заттар түсінбеймін. Орысша сөйлеп, резко қазақша ауысқан. Жарайды мен, да, шын өмірде жарайды. Шын өмірде сөйлескенде мүмкін ондай да болуы мүмкін. Бірақ та кино, енді бұл ресми түрде художественный кино. Бұна енді шала қазақты енді олай пропаганда жасамау керек та. Немесе қазақша сөйле, немесе орысша сөйле. Орыстарға түсір, немесе қазақтарға түсір.
немесе солай істеу керек те, әрине немене это говорить, чья бы корова бы мычала дейді ғой, мен сияқты шала қазақтар. Сол мен сияқты шала қазақтар болмас үшін, мен сияқты болмас үшін қазіргі таңдағы сериалдарды немесе қазақ тілде түсір, қазақ тілді аудиторияларға, немесе барып орыс тілде түсір. Орыс тілде әйтпесе не анда не мұнда жоқ, да? Солай кішкене жастар тәрбиелеу керек сияқты, өйткені бұл түрмен біз өз идентикамызды жоғалтамыз деп ойлаймын. Не де кеттім мен, құдай кеттім. Ох, Жаль. Жаль, хороший был диван. Жаль. А дрова пошло. Нормально. Терять? Отец хороший актер. Әкесі брутальный екен. Баласыны долбойып тау екен кішкене. Семейкасы сияқты. Так, Утев продюсер бұл сериалдың. Егер Утевтің қолы тиген болса, бұл сериалға жалпы қызық болуы тиіс деп ойлаймын. Че, ты отвез кресло своему отцу? Нет. Так. Блин, времени не было. Жолдас. Директор на станке одел? Да. О, Да. актриса. Ну и дыра. Знакомая. Лучше бы ты уволился, чем такой... Так, давайте вспоминать, где мы ее видели. Какой-то бір, типа, жау жүрек мың балада ма, или бір жерде түскен актриса сияқты. Бір жерде көрдім мен андай қазақи бір тарихи кинода. Перевод. Езит, кешіңіздер. Лучше бы ты уволился, чем такой перевод. Бұныстан кеткеннің артық дейді бұндай перевод қой. Перевод. Ашин, ешь давай. Асан Али. Сыну здесь нельзя. Ему нужны специальные репетиторы. Мы не можем в этой дыре оставаться. Нам надо обратно. Советская. Ты же говорил, ненадолго тут. Репетитор. Мы здесь как бы 2 дня, а над ним уже издеваются. Зачем ты положил мясо? Невыносимый запах. Дай большую ложку. Иди возьми в коробке сам. Блям, да, чмо екен ғой. Қалай, следователь уже. Әкесінде оған қатынас, отношениясы сол үшін шығар. Что-то он такой немножко выглядит, как тряпка какая-то. Не кривляйся, а. Хата убита. Чего ты молчишь? Ты дай нормально покушать человеку. Я же знаю. Тебе сделали предложение на работе. Закрой дело в больнице и все. Откуда ты узнала? Я ж гадалка, көріп келдім. Слухи о Каратасе между женами ментов распространяются быстро. Если такая информация, которая сказана в привате, в ментовке, с шефом, так быстро распространяется среди сарафанного радио, не то что сарафанного радио, среди женщин, охренеть просто. Охренеть просто. Вот охренеть. Где... Чего? Что? Бред по мне. Не кривляйся. Чего ты не ешь? Это не его тарелка. Да? Вот же он привык к другому цвету. Аутист по Бурдиме. Так ты закроешь дело в больнице или нет? Аутист по Бурдиме. ДЦП. Аутист, по-моему. Закроешь? Да, Да закрою я. Жон, Закрою. закрой. Я сам решу. Сам решу. Примерно сондай, да? Так. Это он улыбается или он... Или он в туалет хочет? Это все. Сори. Аутист таки.
И не поймешь, ему понравился суп или нет. Осуждаю, нельзя издеваться над детьми, тем более детьми. Зачем зеркала убрали? А, зеркала. Ну, женщины, они же суеверные, а после родов еще и впечатлительные, поэтому кто-то боится темноты, кто-то зеркал. Понял. Я тут проверил чеки вашей медсестры и кое-что понял. Она тратит 800 тысяч, а получает 150 тысяч. У нее есть какой-то папик в больнице, Бля, это какой год, алло? Это какой год? который позволяет все бабки больницы тратить со своей карты. Она регулярно получала, там, покупала полоску и прекратила 3 месяца назад. Значит, она беременна на 3-м месяце. Еще она плохая медсестра, потому что она вколола глюкозу на 100 миллиграмм больше, чем было положено. Ну, глюкоза на 100 миллиграмм больше – это не смертельно. Да. Но надо же кого-то сделать крайним. Ох, бля. Ева, вы чуете? Чем тут пахнет? Он такой, ах. Ну, тогда медсестру на расстрел, хорошо. Ну, скажем так, медсестра, она не самая хорошая. И У меня просто начальник составил. Попросил занять это дело, понимаешь? Я делаю все, что могу. А там просто заставили меня. А я слышу, моя жена так вот рассказывает. приезжаешь сюда поднимать роддом. Потом мне говорят, братан, бюджет будет в половину меньше. И ты соглашаешься. Надо же поднимать роддом. Потом мне говорят, братан, у тебя будут работать мои родственники. И ты соглашаешься, потому что надо же поднимать роддом. Потом мне говорят, братан, у тебя в больнице будут умирать люди, ты будешь при этом молчать. И ты соглашаешься. Потому что кто-то же из них останется. И все, кто ко мне приходил, Шылғайсың деген кто-то же из сөзді них мен останется. көп болды естімей келе. Оған да бас шылғайсың дейді. Әдемі қазақтың сөздері не деген әдемі. Таза қазақ тілде сөйлеген ол шынымен де әдемі естіледі. И все, кто ко мне приходил, все говорили, братан, меня просто заставили, братан, меня просто заставили, братан, меня Дастан, братан. просто заставили. Дастан, братан. Знаешь, что я подумал, ты хоть один нормальный появился, Красава. а ты такой же, братан. Как он четко все подвел. Үміт артып еді. Енді оянады шығар көте. Под каблук. Диванмен жүр сол баяғы. Ал Мерс әйтеуір темірден жасалған, қазіргі машиналар сияқты емес. Диванды жүріп, қараш, пиздец заваренный вообще. У него багажник на машине вообще заварен кузов. Охренеть. Вот бы металл был, да? Жестко. Бұл қай жол? Вот соны мен түсінбей тұрмын. Он меня уволил, да? Да. Нет. Он меня уволил, да? Да. Нет, вы честно скажите, он же меня уволил, да? Так, Харандас, разбирайтесь сами. Мына жерде шаруам жоқ. Вообще не істеп отырсың ба ештеңе? Вот возьмите это. Что это? В этой больнице происходит что-то очень страшное. Что-то непонятное. А что конкретно?
при встрече. Я вам напишу. Я вспомнил. Был сериал больше похож не на американские истории ужасов или хер понять чего похоже. Это больше, мне кажется, похоже на Черное зеркало. Нет? Нет? Не. Черное зеркало, кстати, шедевральный сериал вообще. Каждая серия с әртүрлі история болса, онда да точно. А егер, скорее всего, бір следак туралы болса, онда не то. Бля, это не советское время и не постсоветское время. Ол кезде мұнда шлемдер болған жоқ па? Или ошибаюсь? Велосипедисты мұнда шлемдер болған жоқ. Ема, или это киноляп, или это реально дыра дырой, что здесь мэрсы только такие 70-х годов. Охренеть. Что? Серьезно? То есть какой это год? Миншата Стражирда вообще. Смотри, у нее велик не советский. У нее прямой руль там. И каска у нее современная. Раньше такого пенопластного каски не было. А почему бумага такая в ромбик? Статистика смерти младенцев. 24-й год именно, да? А где шкала? А что это? Просто гистограмма. Без... А, вон цифра. Бір емес. Екі бала, бір жылда бір бала. Өте өтірік қой. Екі, бір. И мында 10-15 деп ойлаймын примерно. 19 мыл болуы мүмкін. 24-ші. 24! Міне, 24. Мә, это что за дырка, что 20... Еба, был сериал, все. Это не постсоветское время, это дыра дырой, дедго. Это жесткий аул, где прям на старом версии ездит, на плащах ходят. Блин, это капец. 24-ші жыл? Че? Наши дни был, достар? Охренеть. Я в шоке. Это что за дыра тогда, масқара? Жердің бір жері ғой, ит өлген жер ғой мынау масқара. Раз жағдай осындай болса. Нифига, смотри. Бумагада ромбиктарды не үшін істеді десем олай. Қара, какой переход. Осындай детальдардан құралады нағыз шедеврлар. Білмеймін, пока непонятно, но уже переходтар, атмосфера, жалпы несі ұнап тұр. Бірақ кейбір диалогтар, конечно, глуповатый чуть. Ну ладно. Погнали дальше. Так, мы разобрались. Это 24-ші жыл. Все. Вход запрещен. Воспрещен. Окей. Ондай да бар. Достар, кімге менің паузаларым немесе комментарияларым ұнамайды, барып оригинал көріңдер. Басында Мұрат Абділданның сөзін естіңіздер ғой, соны жақсылап оқып түсіне алыңдар. Так, ну здесь, скорее всего, что-то выкидыши какие-то закопанные. Похороненные эмбрионы, короче. Эмбрион деген ол кішкентай ұрық қой, тумаған бала кішкентай. Солардың, короче, балалардың балалары ғой. Өлі туған балалардың моласы ғой. Менің түсінігім бойынша. Ана қыз, короче, оған находка берді, да? Глушогы тиісі екен, Қалай сонда ауылдарда мынандай мэрстармен әлі күнге дейін жүре ме сонда? Что-то кішкене посвежее, хотя бы 124 или 190. Хотя бы цешка какая-нибудь старенькая.
Ну не 70-й же был, или 80-й. 70-й. Брека. Ох, бля. Мейдбикеш. О, еще и не... О, недавно был он затпай. Illegal интенсивті айналып тұр. Код 112. 25 километр. Каратас. Как приняли? Сзади, смотрите. Как приняли? Код 112. Какой код? 112. Какой там километр? Озвучка. 25-й. Сурикат! Делаешь так-то. Ты сейчас разворачиваешься и спокойно едешь домой. К жене и ребенку. Как принял? Нет, тут реально разорванное тело. Я пока дождусь экспертов с их района. Долбищ! Придурок! Я тебя кончу! Сюда меня слушай. Реально просто встаешь и идешь нахрен оттуда! Нахрен, понял? Это не наш район! Слушай, это не наш район. Как это не наши проблемы. Сейчас ты там останешься, бля. И я буду этой херней заниматься. Понял, да? Это мои будут проблемы, это мне нахрен не нужно. Что тут творится? Карасу, это не наш район. То есть Карасу, это по сути колхоз, деревня, аул, район, может быть даже, окей. Но навряд ли такая дыра, это скорее всего какой-то район, ну окей. И он делится еще на районы. Типа на маленькие деревни. Сурикат, сейчас спокойно! Идешь домой! К жене и ребенку! Понял? Или у тебя завтра не будет этого дома! Долбич. Как принял? Да, принял. Еду домой. И нет руки. Торчу жематолос. Ух, бля. УФХЦ. Она догадалась. А почему на велосипеде написано 423? Она что, марафонец какой-то? Сори. Или это баланс, типа? Да, она видимо, какой-то марафон ездила на велосипеде. Велосипед современный. Шимани. Или это инвентаризация какая-то, баланс какой-то. Ну, больше похоже на марафон, даже жить на велосипедтерге мындай номерной знактар жабыстырат. Ну, марафон дегенде, велоспортта. Любопытно. Я фа-фа-фа-фа.
Казахский. Я объяснительную там оставил. Казахский Джокер? Женский. Иди. И к нам не попадайся. Темный. 25 дальше. А у ментов-то какая-то Элантрана. А у ментов-то Hyundai. Hyundai. А у следака почему Мерс? Чего? Зарусил? Что здесь происходит? Луна. Это не медсестра. Привет. Че не істеп мұнда? Бірдеме көрдің бе мұнда? Долбоёб, қаш. Мен полицейскиймін. Че, маман қайда? Папан. Эй. Бірдеме көрдің бе мұнда? А че он улыбается? Кім? Эй. Эй. Эй, қыз. Ну, актер на мой турман. 112! Слабый. Актер слабый екен, да? О, ана қыз сонда осыған келді ма? Где наряд? Я машину угнала, потом сам вернешь. Таркан из верблюжьей шерсти. Она не сможет через него пройти. Не выходи из него. Хорошо. Не смотри на нее. Сонда история бар ғой. Трассада жүрген әйел. Все, не смотри. Бізде Алматыда бар, Қаскелен деп қойып. По-моему, мен қателеспесем, мен просто алматинец емеспін. Но бұндай история бар. Қапшағай жаққа бір трасса бар, сол жақта осындай қыз түнде адамдарды жолда тоқтатады. И оған қарауға болмайды екен, көзіне қарауға болмайды. И бір историялар бар, то что былай көзіне қарамай былай өтіп кетсең, онда нормально болады. Былай адамдар жоғалады или аварияға түссе ма бірдеме. Сондай история бар, кстати. Что вообще происходит тут? Как ты поняла, что я здесь, а? И вот эта цифра, как ты угадала? 429. Актер слабый. Слушай, мне на тебя вообще плевать. Меня просто заставляют. Кто? А Пашка, она меня с детства воспитывала. 100 лет мне не снилось, теперь она постоянно приходит. Ты ей зачем-то нужен, что-то проснулось в Каратасе, что-то страшное произошло. Ох, а как же верблюжья? Это бабушка, да, ее так ебашит? Она говорила мне, что в мире есть чудовища. Они есть в каждом из нас. И иногда они выходят наружу. Я буду писать слово на лопатке, ты должен ему следовать.
Зачем? Чтобы спастись, ты должен следовать слову на лопатке. Я буду писать слово, ты должен следовать. Ты лобарь? Да они просто все ебанутые, бро. Да, ебанутые из-за того, что... Ой, кешидер, цензура. Жалпы ананы да қуып кетті из-за того, что трудные были роды. Мынау енді өзге адалка қуып жүр дейсің. Егер он здравый адам болса, айтушы еді жалпы. Андай сверхъестественный әлі ештеме көрмейді ғой негізі. Чего он так просто поверил? Из-за того, что он... Да, я тоже могу так сыграть. Мне кажется, его вербуют что-то. На самом деле ничего такого нет. А? Как думаете? Пиздец, Слушай, чувак, вали из Каратаса. Это страшное место. Не влезай в эти дела, ладно? И так, блин, слабовольный мужик. Просто вали отсюда. Болтунек. Чё? Я сам решу. Ну. Сам решу. Прием. Это следователь Боржан. Он сейчас сообщит об убийстве. Дело по роддому Каратаса не закрыто. Да, появились кое-какие обстоятельства. Да, просто... Да, не закрыто. Так общается, как будто по телефону разговаривает. Это же рация. Как будто у него там кто-то спрашивает, точно не закрыто? А что такое? Да, да. Актер пока не вывозит, честно говоря. Актер пока не вывозит. Так, давай, Джеред, раз это алғашқы көзқарас, давай чекнем сразу, кто снимал. Басты рөлде Біржан Қуантай Әбдімәди, білмейді екен. Сара Анна Старченко. Сара Анна Старченко, жаңағы, значит, Сара аты, да, өткен объяснительді көрдік, тоже аты қысқа какой-то. Шахмарат Ордабаев, судмедицина сарапшы. Біржан бас дәрігер Азиз Бейшеналиев, өте керемет актер. Болат Айбарсалы, Біржанның әйелі. Міне, қазір біз ана кісіні көреміз, егер ол жазылмаса. Біржанның әйелі Динара Бақтыбаева, психотерапевт Санжар Мадимында болады екен, психотерапевт, понял. Біржанның Әлен Бірлікбай, Жако Нұрбекұшымы. Біржанның әкесі Ақтан Қолғанатов, прикольный актер. Аққыз Мелбике Фарида Илья. Прикольно. Нифига. Ләззат Асыл Сәрсен, так, мектеп директоры Сараның әжесі Фариза Сарымсақова. Почему ее? Почему квадратом сделали? Почему? Почему я отметил? Асан Данияр Алшинов, Қойшы оператор Еркінбек Таралиев, Утигенов. Тоқта. Міне Алишер Утев. Бас продюсер Тимур Баиров, а вот шығармашылық бөлім басшысы. Шығармашылық бөлім басшысы Утев. Яғни продюсер емес, режиссер емес. Утев мұнда жай ғана шығармашылық бөлім басшысы екен. Яғни бұнда оның қолы көп жерге тимеді дейді ғой. Окей. Креативный продюсер Сергей Литовченко, диджитал продюсер Айдар Серік Әбішев, исполнительный продюсер Серік Әбішев, Аружан Досым Қожа, көмекші продюсер Ольга Хлащева, грим бойынша Андрей Цирульник, прикольная фамилия, костюмдер бойынша суретші Руслан Ли, монтаж режиссері Алишер Кагарманов, дыбыс режиссері Зур Курманбаев. Дыбыс режиссері чуть-чуть косяканул насчет вот этой озвучки заблюренного персонажа. Ну, там видно, что озвучили. Саунд-дизайнер Андрей Кирев, Андрей Гуч, Алмаз Сахипов, Карим Хисмет, дыбыстық дизайн жұмыстарына үйлестірушісі, музыка авторлары окей. Ерсан Задуов, Дорейка музыкалық тобы. Түс коррекциясының жотасы хороший. Колористный ассистент Дін Мұхаммедарға, үштеш студия. VFX бойыншағы бас суретші. Көлік бригадирі
Не верится, что у ментов там Hyundai новый, а следователь дали старую ешку какую-то. Очень супер старую. Что за бред? Или это личное его авто? Ну, личное авто не может быть, он с города приехал. Будут трюки. Ман, анау бірінші міне бас комитет қызметкері. Жоқ, ол емес қой. Бірінші полиция, екінші полиция қызметкері. СММ-менеджер даже СММ-менеджер, господи. Видеограф, фотограф. Капец, они тут всех добавили просто. Просто всех добавили. Freedom Media. Окей. Ну, жалпы осылай, Short Brothers. Жалпы осылай. Стиль офигенный. Да, это не Салем Social, это не утифтің продукция. Жай ғана шығармашылық продюсер болып, шығармашылық бөлімінің басшысы ғана. Содан кейін жалпы звук прикольный, картинка прикольная, актеры, ну, бас дәрігер жақсы, басты рөлдегі следовательдің, тергеушінің рөлін сомдаған актер әзірше слабенько, не знаю, пока көреміз, может ашылар. Идея мықты. Қазақ фольклорындағы, жалпы қазақтағы қорқынышты историялар көп. Соларды әр серияда іске асыр көрсетсе әдемі ғып, вот сол қызық болады. Соны көргің келеді, иә. Жезтырнақ, там, албасты, тағы бір неше түрлі история, Алматының өзінде қаншама история бар. Анау бар, көп қой, Қапшағайда қаншама история бар, Қарқаралыдағы Шайтан көлінің қаншама история, көп қой, толып жатыр. Яғни солардың бәрін көрсетсе бізге жинап. Вот сонда жақсы, ал былай көреміз. Достар, қолдау, лайк, подписка, все уведомления, және Telegram, Instagram'a тіркелуге ұмытпаймыз. Бастарына бар кейбір, егер нелер қызық болса, мобильді ойындар. Егер лайк саны мен көрілім саны көп болса, комментарийда көп қолдау болса, онда әрине жалғастырамыз. Сериялар ұзын емес, түсіруге болады. Ал енді шекерді RFC біткеннен кейін міндетті түрде бастаймыз. Ал енді бұл рубрика. Алғашқы серияларды көреміз, қолдауды күтеміз. Қолдау болса жалғастырамыз, қолдау болса жалғастырмаймыз. Солай, барлықтар сіздердің қолдарыңызда. Сондықтан сау болыңыздар. Жалпы бірінші серия маған ұнады, ұнап тұр. Что-то свежее. Қызықты формат. Хоррор форматы Қазақстанда әдемі. Дәстүрді көре алмадым, өйткені оны ютубта акасы апы береді екен. Иә, апы береді екен, ютубта көре алмаймын, мүмкін твичте көремін. Сау болыңыздар.